Ер мен әйелдің өзара жарасып некелесуі мемлекеттік құрайтын негізгі фактор. Отан отбасынан басталады дейді кемеңгер халқымыз. Көтерілген әрбір шаңырақ ортақ отанымыздың тұтастығының кепілі. Қазақ халқы қай ғасырда да ақ неке, адал жар деген ұғымдарды жете түсінген және қазіргі кезде де оларды қастерлеп келеді. Отбасы шағын мемлекет болғандықтан шаңырақ көтеру, оны сақтап қалу мәселелері өзектілігін ешқашан жоғалтқан емес. Осы орайда біз бұл бағдарламамызды неке тақырыбына арнамақпыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қыздың 4 нәрсесіне қаралады деді. Үйленерде қалыңдықтың 4 нәрсесіне. Оның біріншісі енді байлығы, дүниесі, одан кейін мансабы, ал енді мансабынан кейін сұлулығы, сұлулығынан кейін діні, яғни иман байлығы дейтін болсақ. Енді адам баласы сол төртеуі де бар бір қызды іздеп мен соны алам дейтін болса, ол өмірі әйелсіз өтеді. Оны табу қиын енді ол. Ал енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тікелей өзінің хадисінде айтты, діні исламға мойынсынған, иманы кәміл сондайларды алсаңдар, ол артық деді. Анау үшеуінен де артық деді. Неке? Отбасы негізі. Кез келген отбасы некеден бастау алады. Неке ер мен әйелдің өз еріктерімен өмір бойы бірге болуын қамтамасыз ететін, бірін екіншісіне адал ететін нәзік байланыс. Біз әр нәрсені жұп-жұммен жараттық, деп айтылады Құранда. Ал Мұхаммед пайғамбар болса, кімнің мүмкіндігі жетсе, дереу үйленсін, себебі үйлену көзді харамнан сақтайды, деп отбасын құрудың жеке адам үшін де, қоғам үшін де пайдалы іс екеніне назар аударды. Пайғамбарымыз осы айтқандай бір өз сөзінде үйлену менің сүннетім. Неке қию ол менің сүннетім болып есептеледі, ал мен ол некеге қарсы шыққан адам ол менен емес дейді. Яғни сүннет үйлену деген ислам дінінде сүннет болып есептеледі. Сүннет дегеніміз яғни орындаса сауап, орындаса күнә емес. Бірақ енді сауапқа кенелу үшін енді Алла тағала адам баласын адам ата мен хауанадан жаратқандықтан жүп-жүп болып сондықтан үйлену міндеті. Өйткені бұл дүниеде тек жалғыздық Алла тағалаға жарасады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сұрады. Сендерге айтайын ба деді. Ішіндеріңдегі ең жақсыларың кімдер дегенде Расулалла саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар айтыңыз деді. Білесіңдер ма дегенде іштеріңде кім жақсылар дегенде Аллах және оның пайғамбары артық біледі, жақсы біледі деді сахабалар. Сендердің іштеріңдегі ең жақсыларың өздерінің әйелдеріне жақсы қарым-қатынаста болғандар деді. Жақсы мәміледе болғандар, яғни жақсы қарым-қатынаста болғандар деді. Енді Расулалла саған оған ең бірінші лайықты менмін деді. Пайғамбарымыз сайсам осылай айтты. Сондықтан бұл жақсы мәміледе болу Расулалла саллаллаһу алейхи ва саллямның бізге деген өнегесі. Және келіп сұрады: "Я Расулалла, біз ертең үйленетін болсақ, біздің мойнымызда қандай парыздар жүктеледі?" деді. Оларды бірінші ішкеніңді ішкіз, жегеніңді жегіз, кигеніңді кигіз, жүзінен ұрма, көпшіліктің көзінше балағаттап ұрыспа дейді. Міне Расулалла осыны бұйырды. Үйлену ерге де, әйелге де белгілі бір жауапкершіліктерді жүктейді. Ер адам отбасының асыраушысы. Ол әйелі мен баласын материалдық және рухани тұрғыдан қамтамасыз етуге міндетті болса, ал әйелдің міндеті отағасына бағыну, өзін күнәлі істерден сақтау, ерінің тапқанына қанағат ету. Үйленгеннен кейін өзінің намазы, әйелінің намазы. Ертең дүниеге ұл қыз перзент келеміз, олардың намазы бірінші кімнен сұралады? Үйдің ерінен сұралады. Осыған көптеген бауырларымыз мән бермейді. Өзінің ерінен сұралады. Ал енді әйел егерде үйленгеннен кейін ерінің рұқсатынсыз үйден шығып кететін болса, үйге қайтып келгенше Алланың періштелері Алланың ләғнетін жаудырып тұрады деген. Сондықтан мен мұны не үшін айтып жатырмын? Бұл мәселеге қатты мән беруіміз керек. Расулалла саллаллаһу алейхи ва саллям алдына бір әйел келді дағын, "Я Расулалла" деді, "егер де мен тұрмысқа шығатын болсам, менің мойныма қандай парыздар жүктеледі?" деді. Аллаһтан кейінгі әміршім деп еркегіңді
Hürmet kılasın dedi. Onun ruhsatınız hiç kayda çıkmaysın dedi. Onun ol kız baldarına berilgen sebep berilgen ol kızlarını tarbiye beresin dedi. Sonda alga el men buğan al dayın emesim degen eken. Üylenu oñay, üy bolu kıyın. Kazaktın salt dästüründe neke kıyudan burun köptegen jön joralgılar atkarıladı. Üylenu oñay, üy bolu kıyın. Küye 100 жылдык, куда 1000 жылдык деген мәтелдер қазақ халқының некеге терең мән беріп, байсалдылық пен қарағанын байқатады. Тіпті ер баланы өмірге дайындау мақсатында 13-14 жастан асқан сәтте отбасы жайында ойлана бастауын қадағалаған. Жалпы осы тәрбиелерді, жалпы тәрбие дейміз, осы үлгі-өнегелерді біз ер кісі болсын, әйел кісі болсын, бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан аламыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям барлык салада барлык адамзатка тәрбие өнеге үлгү өнеге була алат. Үткени казыркы коомда бирөө философ болу мүмкүн, ал бирөө саудагер, ал бирөө имам болот, ал бирөө доктор болот, ал бирөө башка нерсе айтыр салалар көп бой. Барлыгы бирок мамандыкты алып кетет. Ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям осы мамандыктын баарын игерген бир жеке тулга эди. Ал энди осы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жубайлары кандай болду деп көп нерсе әйел заты осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жұбайларынан тәрбие алады. Осы жұбайлары қандай кезде қандай әрекет жасады, қандай кезде қандай іс-әрекетпен өздерінің бойына сіңіре алды, күйеулерінің алдында өздерін қалай ұстады, олардың сөздерінен қалай шықпады, не үшін олар ондай әрекет жасады деген сұрақтарды осы біздің атақты сахаба әйел кісілерден үлгі өнеге ала алады екенбіз. Расулла саллаллаху алейхи ва саллям тәрбиелеген әйелдердің біреуіне қол көтеріп көрмеген да, біреуіне айтқанын істемей қойған, сөйлеспей қойған, қасына жатпай қойған. Әнәс ибн Мәліктен жеткен хадисте пайғамбар ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, кімдегім үйленсе онда оған құлшылығының жарты бөлігі берілгені деп айтқан. Бірінші мемлекетті қидырған дұрыс, одан кейін шариғаттық кішкене іблістің, яғни асыруына алданбай, ажырасу дегеннен аулақ болу үшін кішкене некені мұсылмандық шартпен қидырған ең абзал болып есептеледі. Және де үйленгеннен кейін жұп болып, Алла тағала бізді жұп болып жаратқаннан кейін отауды құрып, ары қарай ұрпақты жалғастыру осы неке арқылы жүзеге асады. Әйел адам алейхиссаламның Хауа анамыз деді, қисық қабырғасынан жаратылды. Нәзік. Енді қисық қабырға оны түк түзе қыла алмайсың. Кейбіреулер түзу қылғысы келеді де қабырға сынып кетеді, сонымен никах бұзылады да. Некенің шарттары. Ұсыныс және қабыл алу некенің негізгі шарттарынан. Ұсыныс деп отырғанымыз ердің не әйелдің аузынан шығатын үйлену сөзі. Ал қабыл алу дегеніміз бірінің үйлену жөніндегі ұсынысын екіншісінің қабыл алуы. Мұны отау түккелі тұрған ер мен әйелдің өзара ризаласуы деп қарастырсақ та болады. Өйткені екі жақтың разылығынсыз неке жүзеге аспайды. Ең маңыздысы сосын балиғат жасқа жету керек. Өйткені балиғат жасқа жетпей, кейіннен жастайынан үйленіп, сосын кішкене енді ажырасуға жол беріп қоятын кездер болуы мүмкін. Сондықтан балиғат жасқа жету керек. Сосын енді көбінесе қаражатты болу керек. Өзіне жететіндей және де әйеліне көбінесе ислам дінінде махр сыйлығы деп айтады. Яғни махр сыйлығы деген яғни еркек адамның үйлі өзінің жұбайына жасайтын сыйлығы. Оны яғни былайша айтқанда махр сыйлығы. Енді былайша айтқанда ұсыныс деген сияқты қызға сондай сыйлық береді. Сырға болсын, сақина болсын, немесе енді өз еркімен еркек беру керек, қызға сыйлау керек махр сыйлығы. Сосын одан кейін ата-анасының ең маңызды Алла Тағаланың ата-ананың ашуы, Алла Тағаланың ашуы. Ата-ананың ризалығы, Алла Тағаланың ризалығы демекші. Сол сияқты ата-ананың ең бірінші келісімі болу керек. Бірінші ер бала жағынан, сосын екінші әйел адам жағынан ата-анасының келісімі болу керек. Неке дұрыс болу үшін мына шарттар орындалуы қажет. Үйленуге рұқсат етілмейтін жағдайлардың орын алмауы шарт. Туыстас әйелдерге үйленуге болмайды. Өмірлік некені мақсат ету шарт. Уақытша үйленуге асыл дініміз қарсы. Өзгелердің куәлік етуі шарт. Өйткені өкілсіз және екі куәгерсіз неке қиылмайды. Неке екі жақтың ықтиярымен қиылуы шарт. Біреудің мәжбүрлеуімен үйлену дұрыс болмайды.
Енді салт дәстүр қазақтың салт дәстүрі маңызды әрине. Бірақ алып қашқан жағдай болса, егер қызды зорлықпен алып кетсе, ондай кезде кішкене неке дұрыс болмай есептелмейді. Қыздың өз еркімен берілу керек. Мен жігітті сүйем, жігіт қызды жақсы көремін деп сол кезде екеуі неке қиылып, енді ар жағын тойда болса болады. Сөйтіп үйленіп отау құруға рұқсат. Некесіз қатынастардың зардабы. Екі жастың некесіз қосылуына ислам діні қатаң тыйым салады. Некесіз отбасы болмайды. Өкінішке қарай, қазіргі кейбір жастардың жақын қатынасқа некесіз барып, некелесуге немқұрайлылық танытуы алаңдатарлық жағдай. Олардың мұндай әрекетке баруына азаматтық неке мәселесі де мұрындық болып жүр. Мұндай неке мемлекеттік органның да тіркеуінен өтпейді, діннің талаптарына да сай емес. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям және өзінің бір хадисінде айтты: "Үш ермектен басқа ермекті білмеймін" деді. Оның біріншісі өзінің әйелін қуанту. Яғни, қалжыңдасу өзінің әйелімен осы нәрсені айтты. Екіншісі садақа ату, үшіншісі ат белгілік деді. Енді осы жерде арнайы пайғамбарымыз сосын әйел мәселесіне тоқтады ғой. Үйленгеннен кейін әлбетте кейбір бізде ер азаматтарымыз бар, ер азаматқа да тоқтап кету керек енді. Әйелді айта береміз, айта береміз. Әйелдер ренжіп жүруі мүмкін. Ер азаматтар бар. Ер азаматтар кейбір өзінің парыздарын білмейді. Шайтанға ермеу керек та. Үйленгеннен кейін үйде-үйде бір күн ұрыстан 40 күн береке қашып кетеді деген. 40 күн мына дана қазақтың айтқан сөздері. Некеге өз деңгейінде қарамау себепті кейінгі кездері отбасы атты қасиетті ұғым аяқ асты бола бастаған. Үйленудің шарттары бұрмаланып, нәтижесінде шаңырақтар шайқалды. Кеше ғана үйленген жастарымыз оп-оңай ажыраса салатын жағдайға жетті. Талақ тақырыбы қазір қоғамдағы күйіп тұрған мәселелердің бірі. Ендеше, бабаларымыз ұстанып өткен асыл дінімізге қайтадан оралатын уақыт келіп жеткендей. Әйеліңе бір нәрсе алып берсең, Аллах тағала басқа жағынан екі есе үш есе қайтарады. Он есе қайтарады. Сондықтан қолдан келгенше, бірақ әйелдерімізде сабырлы болу керек. Айналайын, ботақан сабыр қыл, иншалла болады. Құдай берсе бәрі болады. Шаңырақта болады. Бізде бірденен квартирада тұрса, соған да шыдай алмай, мысалға, біреудің жалдамалы пәтерінде тұрса, соған да шыдай алмай, байбалам сылатын әйелдер де бар. Сондықтан ол енді ерде содан қиналып кетеді де, көбісі өзіне өзі суицидке де барып жатады. Ештеңе жетпей кетті ғой деп тұр. Жоқ, астағфирулла. Аллах тағала пешенеңе жазды ма, соны көресің тағдырыңа. Екеуің үйлендің ба, орталарында перзент бар ма, соны тәрбиелеуге тырысты. Алла басқа жағынан беріп қояды. Субханалла. Сонымен үйлену және үй болу әдебіне қатысты бұл бағдарламамызды төмендегідей жолдармен түйіндесек болады. Отан отбасынан басталады, сондықтан әрбір шаңырақ маңызды. Некенің дұрыс құйылуы отбасының беріктігіне тікелей әсер етеді. Үйлену ісіне жеңіл қарауға болмайды. Некенің дұрыс болуының өз шарттары бар. Некесіз қатынастарға баруға тыйым салынған. Азаматтық неке деп аталып жүрген қатынастардан тек қана зиян келеді.